ақпарат арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Ұлыбританияның Кенсингтон ауданында ер адам көшедегі жұртқа пышағала ұмтылып, екі адамды жарақаттады. Оқыға Sony Music компаниясының маңында болған. Тәртіп сақшылары күдіктіні ұстады. Бірақ әзірге оны бұл қылмысқа не итермелегені белгісіз. Құқық қорғау органдары бұл қаскөйлік әрекеттің лаңкестікке қатысы жоқ деп отыр. АКШ билігі 8 елге жасаған санкцияларға қарамастан Иран мұнайын еркін импорттау үшін жеңілдік бермек. Бұл туралы америкалық әкімшілікке сілтеме жасап, Bloomberg агенттігі хабарлады. Бұл тізімге нақты қай елдердің кіргені әлі белгісіз. Дегенмен, жеңілдік алғандардың қатарында Жапония, Үндістан және Оңтүстік Корея бар. Бұл мемлекеттер баға тұрақтылығын сақтап қалу үшін мұнай импорты көлемін азайту керек. Сондай-ақ АКШ президенті Дональд Трамптың әкімшілігі Иран төңірегіндегі жағдайға байланысты жеңілдікке бармақ. Айта кетейік, 8 мамыр күні Трамп Иран атомы келісімінен шығып, бұрынғы санкцияларды қайта жаңғыртатынын мәлімдеген еді. Ақмола облысында нұрлы жер бағдарламасы аясында тұрғын үй құрылысына салынған инвестиция көлемі 35% артты. Алдағы 2 жылда 11 заманауи тұрғын үй кешені пайдалануға берілмек. Облыста тек бұл салада ғана емес, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіпті өркендету, әлеуметтік қызметтер мен туризмді одан әрі дамыту бағытында да ауқымды шаралар қолға алынған. Әріптесім Жандос Жұмабек тарқатады. Ақмола облысы өнеркәсіпті аграрлы аймақ. Биылғы жылы ауа райының қолайсыздығына қарамастан өңір шаруалары республикада ең жақсы нәтижеге қол жеткізді. Егін алқаптарының әр гектарынан 13 центнерден өнім алып, 5,16 миллион тонна астықты қамбаға құйды. Егер бұрын 20-дан астам мемлекет біздің бидайымызды алса, қазіргі кезде Қытай нарығы ашылды. Сондықтан сол жағынан жұмысты атқарамыз. Ақмола облысында мал бордақылау алаңдары кеңейтіліп, 10 мың басқа дейін жеткізілді. Сонымен қатар өңірде 18 отбасылық сүт фермасы іске қосылды. Алдағы 5 жылда ірі шаруашылықтардың жанынан 700-ге жуық ет комбинаттары құрылады. Ауыл шаруашылығын қайта өңдеу салаларына тартылған инвестиция көлемі 19 миллиард теңгеден асты. Сонымен қатар аймақта өнеркәсіп өндірісі де өркендеп келеді. Кәсіпорындар жыл басынан бері технологияны жаңғыртуға 52 миллиард теңге инвестиция құйған. Қазіргі таңда 20-дан астам ақмолалық кәсіпкер сандық технологияны өндіріске енгізіп отыр. Бұдан бөлек осы айдың өзінде 20 ірі компания қызметкерлерінің жалақысын көтеруге уәде берді. Елді мекендерді ауызсумен қамтамасыз ету, газдандыру, қолжетімді тұрғын үй құрылысы мен туризмді дамыту аймақтағы ең негізгі міндеттердің бірі болып қала бермек. Өңірде туристік кластерге 700 нысан кіреді. Ежегодно объем оказанных услуг у нас растет. Жыл сайын мұнда келетін саяхатшыларға көрсетілетін қызмет көлемі 20% артып, туристер саны 10% көбейген. Биыл Ақмола облысына 1 миллион 200 мың турист келіп, 5-6 миллиард теңге көлемінде қызмет көрсетілді. Келесі жылы туристік нысандарда көрсетілетін қызмет көлемі 6 миллиард теңгеден асады деп күтілуде. Жандос Жұмабек, Мадина Смағұлова, Анатолий Полянный, Евгений Чинкаренко, хабар 24, Ақмола облысынан. Салық амнистиясы көлеңкедегі бизнесті жарыққа шығарып, құрдымға кеткелі тұрған кәсіпорындарға дем береді. Бұл тараздық тәжірибелі кәсіпкерлердің пікірі. Ал бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының қолданылу мерзімінің 2025 жылға дейін ұзартылуы шағын және орта кәсіпкерлікті тұрақты түрде дамытуға серпін болмақ. Өңірдегі тілшіміз тарқатады. Бұл кәсіпорын жұмысын бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы қабылданбай тұрып 2 жыл бұрын бастаған. Кәсіп иесі тірнектеп жинаған қаражатын керек жараққа титықтап жеткізіп отырдым дейді. Кейін мемлекет бағдарламаны іске қосқан кезде бірден 40 миллион теңге жеңілдетілген несие алған. Ісі өрге басып, 120 адамды еңбекпен қамтыды. Өнімді біз штучно ала алмайтынбыз. Бізге вагон-вагон керек. Сол вагон-вагон өнімге, мысалы, 120 тонна, 200 тонна біздің ақшамыз әрине бастайтын жетпей тұрады. Сосын мынау өнімімізді біз қаптамалары өте үлкен көмек болды. Қазір кәсіпорын жылына 1100 тонна жайма шығарады. Өнім ерекше технологиямен әзірленеді. Біздің көргеніміз қазақтың ұлттық тағамының жаймасы құрғақ ұннан бірден дайын өнім болып шығарылып жатыр. Нақты жасалу жолын кәсіпкер құпияда ұстап отыр. Күніне 200 коробка, 190 коробка істейміз, 0,3 болса. Ал күрек неден 70-80 істейміз. Жұмыс жақсы, қиын емес, жалақыны уақыт аламыз. Өнім Қазақстан нарығынан бөлек Қырғыз, Ресей елдеріне экспортталады. Биыл 50 тоннасы көрші мемлекеттерге жөнелтілген. Қазір Қытай мен Өзбекстан отандық тауарға қызығушылық танытып,
келіссөздер жүріп жатыр. Жақында кәсіпкер мемлекеттік бағдарламамен 24 миллион теңге несие рәсімдеп, жобаның екінші кезеңін іске қоспақ. Жол картасы 2020 бағдарламасын тағы да 5 жылға созу ұсынысы бекітілді. Ол енді мүмкіндік деп ойлаймын кәсіпкерлерге арналды. Мысалы, біз бүгінгі күнде 5 жылдың ішінде қандай дәрежеге жеттік? Ал енді тағы да 5 жылдың ішінде біз әжептәуір дәрежеге жеттік. Кәсібі бар азаматтар бұны қол шапалақтап тұрып қарсы алған жайымыз бар. Бағдарлама іске асқалы бері 97 миллиардтан аса теңгенің 1040 жобасы облыста қолдау алды. 16 мыңнан астам жаңа жұмыстар орындары ашылды бағдарлама аясында. Ағымдағы жылдың өзінде Алтайдың қорытындысымен шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерін шығарған өнім көлемі 157 миллиард теңгені құрап, өткен жылғы осы кезеңмен салыстырғанда нақты көлем индексі 116%-ға жетіп отыр. Келер жылға бағдарлама аясында республикалық бюджеттен 1,7 миллиард теңге қарастыруға сұраныс берілген. Қабылданса, тағы 200-ден астам кәсіпкерге қолдау көрсетілмек. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейлхан, Руслан Ахатілла, Тараз, Хабар 24. Семейде иық буынының эндопротездеу бойынша бірегей операция жасалды. Елордалық ортопедтердің қатысуымен жасалған операция бірнеше сағатқа жалғасты. Бұл уақыт аралығында Астанадан барған дәрігерлер науқастың иық буынының орнына заманауи жасанды имплант орнатты. Протез титан мен кабальтты хром қоспасынан жасалған. Білікті мамандардың арқасында операция сәтті өтті. Енді науқас оң күн ауруханада ем қабылдап, одан кейін оңалтудан өтуі тиіс. Айта кету керек, мұндай бірегей операция Шығыс Қазақстан облысында алғаш рет жасалып отыр. Біздің ауруханадағы дәрігерлердің де ары қарай өздерінің тәжірибесін арттырып, осы қаламыздағы осы аталған патологиямен түскен науқастарға көмегін көрсетуге өзінің әсерін келтіреді деп айтамыз. Енді бұл жағдайда қазір айту керек, бұның енді операцияның өзі күрделі операциялардың ішіне саналады, және жоғарғы техникалық өзінің техникалық операциялар, оның енді жасалу үшін біліктілікпен оның өзі мамандардың әлгі тәжірибесінің молдығы қажет етеді. Еліміздегі емханалар мен ауруханалар келер жылдан бастап электрондық құжат жүйесіне көшу керек. Бұл елбасы жолдауында басымдық берілген басты бағыттардың бірі. Қағаз бастылықтан арылуға Қызылорда облысының Арал ауданында ашылған жаңа аурухана қызметкерлері де құлшынып отыр. Қазір олар тұрғындардың электрондық денсаулық құжатын әзірлеуге кірісіп кетті. Осы өңірдегі тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков жалғастырады. Арал ауданындағы орталық аурухана осыдан 35 жыл бұрын тұрғызылған. Соңғы жылдары апатты жағдайда деп танылып, тұрғындардың сапалы ем-дом алуы өзекті күйге түскен еді. Жаңа аурухана 1,5 жылда салынып, уақыт талабына сай жабдықталып отыр. Тіпті кезінде облыс орталығынан ғана табылатын кейбір медициналық құрылғылар осында бар. Ал мына көп функционалды неміс технологиясы күрделі операциялар жасауға мүмкіндік береді, дейді мамандар. Хирургия саласында көп түгелдердің жаңа қондырғылар келді. Наркоз аппараттар, операциялық столдар, Германияның жаңа заманауи эндовидеохирургия құрылғылары, мынау светильникке дейін электросорғылар, жаңа ультрадыбыстық скальпель келді. Енді аудандық аурухана алғашқылардың бірі болып электрондық құжат жүйесіне көшпек. Бұл уақытты үнемдеп жұмыс тиімділігін арттырары сөзсіз. Бұл жерде ауру түсіп атқан кезде баяғы қол жүзінде жазып жазатын ауру тарихы бәрі қазір электронды болып ашылады. Лаборатория, рентген, реанимацияның ішінде керек па анализін алып жатыр, автоматически ар жағында лаборатория өзінің нелерін қорытындыларын бәрін салып отырады. Реаниматолог қарап жатады. Жалпы Сыр өңірінде 2020 жылға дейін аурухана мен емхана мәселесін толық шешу жоспарланып отыр. Сонымен қатар мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында құны 30 миллиард теңге болатын 52 денсаулық сақтау нысанын салынады. Мұнан бөлек биыл өңірдің солтүстік аудандары үшін инсульттік орталық пен Байқоңырда көпсалалы аурухана іске қосылған болатын. Нұрлан Жақыпбек, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы.
Петропавлда қалалық ішкі істер басқармасы жанынан алғашқа фронт-офис ашылды. Ол жолда жүктеген тапсырмалар аясында жүзеге асып отыр. Кеңсе жұмысы бір терезе қағидасына негізделген. Яғни мұнда келгендерге мемлекеттік қызметтің бірнеше түрі көрсетілетін болады. Бұл бірінші кезекте уақыт үнемдеп, қағазбастылықтан арылуға жол ашады дейді мамандар. Өйткені компьютерлердің барлығы ЕГОВ электрондық үкімет бағдарламасына қосылған. Сондықтан қажетті құжаттарды осы жерден алуға болады. Жалпы айта кету қажет, шаһарда күніне 100-ден астам азамат тәртіп сақшыларының кеңесіне жүгінеді екен. Бұл халыққа деген біздің қызметімізді сервистік жүйеде көрсету мәселені білдіреді. Бұл жерде тергеу мен анықтау адам практика дейді. Халықты жаңағы канцелярия дейді ғой, халықтың жаңағы арызын алу және жаңағы қару-жарақтың лицензия беру жаңағы қызметкерлері отырып қабылдайды. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арнаған қосулы болсын.